Май ауданында Бұқтырма мен Шүлбі су қоймаларынан босатылатын судың алдын алу мақсатында шаралар ұйымдастырылды. Бұл мәселе жіті назарда, толығырақты шәңгімесінде. Май ауданы су басу қауіпі бар аудандардың бірі. Бұқтырма мен Шүлбі су қоймаларынан босатылғаннан кейін сақтық шараларын ұйымдастырған жөн. Былтырғы жағдайды ескере отырып су басу қауіпі бар орындарға тосқауыл қойылды. Бұл суды жіберу ағымдағы жылы айдың 6-шы сәуірінде басталған 1200 текше метр секундына бүгін таңда 1,5, жалпы 3,5 кубқа дейін жаңа текше метрге дейін келеді деп жатыр. Сондықтан да біз мына Коктебе ауылында шеткі ертіс жағасына орналасқан үйлер бар. Осы жерде жалпы енді 2013-2015 жыл осындай үлкен сулар келген кезде қауіп болған жоқ. Бірақ та тәуекел бар деп біз тиісті осы жерде жұмыс істеген ақсақалдар бар, солармен келісе отыра, жаңа осы жерде тұрған азаматтармен келісе отырып, осындай неден топырақтан арнайы дамбы жасап жатырмыз. Аудан басшысы қауіп жоқ екенін жеткізді. Дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Тосқауыл 2 метрге дейін жетеді деп сендірді аудан әкімі. Сақтық шараларын ұйымдастыру кезінде олар геодезист мамандардың көмегіне жүгінген. Нақты қауіп деп айта алмаймыз, бірақ та тәуекел бар. Сондықтан да бұл жерде жұмыс жасадық. Арнайы геодезист мамандар келді. Мына жерде мысалы жалпы 100 метр жасалған біздің үйіндіміз топырақтан. Содан кейін жаңа бұның биіктігі бізде 1,5 метрден 2 метрге дейін. Бұның барлығы геодезист мамандардың белгіленген биіктігімен жасалдық. Айта кетейік, болжам бойынша ертіс жайылмасының 90%-ын су басады. Байтұрсын Жұмабай, Медет Кәрім, ертіс ақпарат, Май ауданынан.